Биылдан бастап пластмассаны, шыны мен макулатураны көмуге тыйым салынды. Осылайша қалдықтарды қайта өңдеу үлесін 2030 жылға қарай 40%-ке, ал 2050 жылға қарай 50%-ке дейін жеткізу көзделіп отыр. Жыл сайын елімізде 5-6 миллион тонна тұрмыстық қатты қалдықтар түзіледі. Өткен жылдың алғашқы 8 айында шамамен 3 миллион тоннадан астам қоқыс жиналған. Оның 330 мың тоннасы қайта өңделіп кәдеге жаратылды. Тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу үлесін арттыру үшін қоқысты сұрыптау бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Энергетика министрлігінің деректеріне сәйкес, бүгінгі күні елімізде қалдықтарды сұрыптайтын және қайта өңдейтін 130-дан астам кәсіпорын жұмыс істейді. Әртүрлі қуаттылықпен осындай сұрыптау кешендері тағы 18 елді мекенде бар. 2018 жылы қазақстандықтар шамамен 500 миллиард теңгеге 58 мың жаңа көлік сатып алған. Бұл туралы Қазавтоөнеркәсіп баспасөз қызметі хабарлайды. 12 ай ішінде ресми дилерлер 57919 автомобиль саудалаған. Бұл 2017 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 25%-ке көп. Ал азаматтардың қалтасынан шығарған қаражаттың нақты мөлшері 496 миллиард 600 миллион теңге, немесе 1 миллиард 400 миллион доллар. Былтырғы кезеңмен салыстырғанда шамамен 36%-ке артық. Өткен айдың өзінде 5452 темір тұлпар өз иесін тауып, автосалондар 47 миллиард 400 миллион теңге көлемінде пайдаға кенелді. Шамамен 30 мың көлік импортқа шығарылса, 28 мыңнан астам тұтынушының таңдауы отандық өнімдерге түскен. Осылайша, былтыр жеңіл көліктерді сатып алу бойынша Алматы көш бастады. 15524 бірлік. Артынша Астанада 10400, Атырау 4200, Шымкент 3700, Қарағанды мен Қостанайда шамамен 3,5 мың, Орал мен Өскеменде 2,5 мың, ал Ақтау мен Ақтөбеде 2 мыңнан астам жеңіл көлік сатылған. Мирлан, осы жылға қандай болжамдар айтылып жатыр? Иә, жанар, былтыр 60 мыңға жуық көлік сатылса, биыл 70 мыңнан астам су жаңа темір тұлпар саудаланады деп болжанып отыр. Өткен жылы Астана-Щучье ақылы тас жолынан 1 миллиард 539 миллион теңге кіріс түскен. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясының аппараттық жиналысында айтылды деп хабарлайды Қазақпарат. Осылайша 2018 жылы аталмыш аралықта 2 миллион 809 мың 993 көлік жүріп өткен. Бұл 2017 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда шамамен 2%-ке көп. Бүгінде алдын ала төлем жүйелерін ұлғайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Былтыр 139 мың 611 рет алдын ала төлем жасалып, алдыңғы жылғыдан 3 есе артқан. Қазіргі таңда бөлімше қызметкерлері жасанды мемлекеттік тіркеу нөмірлерін анықтау бойынша белсенді жұмыстарды атқарып жатыр. Мирлан, жасанды мемлекеттік тіркеу нөмірлерін қолдану сынды қанша әкімшілік құқық бұзушылық орын алды? Иә, жанар, жол полициясы әкімшілік құқық бұзушылық туралы 21 хаттама толтырыпты. 5 көлік құралы арнайы айыппұл тұрағына қойылды. Ұрланған тіркеу нөмірін қолдану бойынша бір қылмыстық іс қозғалса, 2 қолданушы 1 миллион 20 мың теңге көлемінде берешегін өтеген. Айдарым, жалғастырамыз. Бүгінде шамамен 1,5 мың қазақстандық халықаралық іздеуге жарияланса, мыңнан астам азамат мемлекетаралық іздеуде жүр. Оларды елге қайтару үшін бюджеттен 500 миллион теңге қарастырылған. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Андрей Лукин хабарлады. Оның айтуынша, қазіргі таңда шет мемлекеттермен 20-ға жуық екіжақты ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылған. Алдағы уақытта солтүстік Македония, Куба, Малайзия және Грекия елдерімен халықаралық шартқа отыру көзделіп отыр. Бүгінде 1499 азамат халықаралық және 1026 адам мемлекетаралық іздеуде жүр. Белгілі бір ел біз сұратқан азаматтарды қайтармаса, Қазақстан тарабы мұндай жағдайды ескерусіз қалдырмай, дәл сондай жауап қатуы мүмкін. Осыған байланысты, қазіргі таңда өзара күдіктіні алмасу тәжірибесі бар. Мәселен, өткен жылы Германия іздеуде жүрген 3 қазақстандықты ұстап берді. Минск конвенциясында көрсетілген шарттарды ұстанамыз. Елде өткен желтоқсан бойынша орташа айлық жалақы мөлшері 174642 теңгеге жетті. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Ал өткен жылдың қараша айында жан басына орта есеппен алғанда табыс көлемі 95152 теңгені құраған. Алдыңғы кезеңмен салыстырғанда 6,3%-ке жоғары. Жұмыс күші санына шаққанда 5% шамасында болды. Сондай өткен жылдың соңғы айында 91600 адам жұмыспен қамту органдарында жұмыссыз ретінде тіркеуде тұрған.
Отандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақыш доллары 10 тиынға қымбаттап, бүгінгі бағамы 377 теңге 95 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 378-379 теңгеге сатып алуға болады. Жанар, мендегі экономикалық жаңалықтар рет осындай, сөз кезегі өзіңізде. Мирлан, ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады.